Геннадий мен ММА өкілі арасындағы айқас ресми құжатқа қол қойылғанда ғана күшіне енеді. Ал шоу-бизнесте келісім шартты уақытынан бұрын бұзса, әнші жазасыз қалмайды. Бұл тақырыпты қозғауым тегін емес. Бүгінде кешулі қыздардың бірі сүйікті жігітін жолықтырыпты. Межелі мерзімінен бұрын ақ келін атануға асыққан ару кім болды екен? Шығармашылықты да жеке өміріне де уақытты ұтымды пайдалана білетін Элиза. Әнші арудың жүрегін жаулаған жігіттің барын құрбысы Балжан Бидаш байқаусызда айтып қойды. Элизаның басы бос емес. Алла Гозова мен Кешью арасындағы келісім шарт 2021 жылға дейін жарамды. Бірақ сұлулар сүйіктілерін жолықтырып жатса, олардың жеке өмірі жұртқа жұмбақ болуы тиіс. Біз жігітпен жүрген күнде де оны жар салмаймыз. Сұхбат кезінде талай сырлар ақтарылады. Әли Оқапов түнгі клубқа қатысты тың деректердің шетін шығара бастаған сол еді. Аяқ асты айқынның пайда болмасы бар ма? Жалпы қандай жағдай болғанының өзін мен... Әлидің бағы өкілдермен тілдескенін қаламады ма, әлде өзара келісіп алған ба? Әйтеуір дәл осы сұхбат сәтінде Оқаповты шоу-бизнестегі әріптестері кезекпен түрткілей берді. Рымбаев атты. Бәрі түртіп кетеді әйтеуір мен. Айтпақшы, Әбу Насыр Серіковті де әріптестерінің дәл осылай әбігерге салғаны бар. Ең сүйікті баласы ғой. Болды ғой, қойсаңыз шын, алып кетейін сізді. Кешірім сұраймын. Сіздердің документтеріңіз бәрі дұрыс па? Сіздердің шені көрермендер. Ағасымен әзілі жарасқан Марат Әлібаев Әбу Насырды тағы да тығырыққа тіреді. Қашан өрім бұтағы болады деп Алладан тілеп жүреді ғой сол сәтті. Сонда бойдақ. Сәтсіз сұхбат деп осыны айтыңыз. Кадрда көп көрінгісі келді ме, Марат басқа тәсілге көшті. Танымалдардың кадр сыртындағы шынайы бет бейнесі осы. Көрерменге қызық болса тағы да көрсетеміз.